Қоршы қаласының жол көлік инфрақұрылымын дамыту мақсатында үш жоба жүзеге асырылып отыр. Көше жолдарын күрделі жөндеу жұмыстарына республикалық бюджеттен 1,7 миллиард теңге, ал қала ішіндегі 5 шақырым жолға төсем жүргізуге облыстық бюджеттен 75 миллион теңге бөлінген. Жоба бойынша жолды екі қабаттап асфальттау жоспарланған, онда 170-ке жоқ көлік тұрағы болады. Мектепте толық қамтылған, сондай-ақ қаладағы негізгі үш көше абаттандырылады. Жұмыстың 45% жасалған. Основную часть, которую надо подготовить к середине августа, да. Соответственно, к третьей школе. Но денег нету, не посажено. Ну, минимум хотя бы здесь только 700-800 миллионов. Нет, хорошо, это мы с местного бюджета предусмотрим. У нас будет, условно говоря, в июне месяце. Вот. Но у нас с вами же такие партнерские взаимоотношения же. Вы всегда вперед уходите, мы потом уже возмещаем эти средства. Поэтому по аналогичной схеме. Сонымен қатар тұрғындарды сумен және электр желісімен қамту үшін бірнеше жоба қолға алынды. Қазір олардың жобалық сметалық құжаттамасы әзірленуде. Былтыр Қосшы қаласын дамытуға республикалық бюджеттен 8 миллиард теңге бөлінсе, биыл бұл сома 12 миллиард теңгеге жетті. Аймақ басшысының айтуынша қаражат мөлшері жыл санап ұлғаяды, тек оны дұрыс игеру қажет. Елді мекендегі құрылыс нысандарын аралағаннан кейін Ермек Маржықпаев Тайтөбе ауылының тыныс тіршілігімен танысты. В этом году планирует подрядчик 8 километров дорог. Порядка 16 улиц. Смета какая стоимость? Какая? 4,5 миллиарда. Это откорректированное уже? Нет, не откорректированное. Қазір Тайтөбе ауылындағы 40 шақырым жолдың 6-ау ғана жөнделген. Биыл жобаны жүзеге асыруға 1 миллиард теңге бөлінді. Ол мәресіне жеткен бойда жолдар толық асфальтталады. Сондай-ақ ауылдағы тіршілік нәріне қатысты мәселе сөз етілді. 2019 жылы елді мекенді сумен жабдықтау жұмыстары басталып, мердігер ұйымның жауапсыздығынан тоқтап қалды. Биыл қалған қаражатты игеріп, тұрғындарды сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету көзделіп отыр. Бұл мәселені тез арада шешу қажет. Жолдарда жасап жатырмыз. Электр желілерінде бір жақтықларымыз. Бірақ қалайша сусыз отырға болады. Өмір сапасы туралы сөз қозғадың өзі артық мұндай кезде. Елді мекенде 700 бала оқитын жалғыз мектеп бар. Алайда ол 300 білім алушыға ғана арналған. Оқушы орындардың тапшылығын жою мақсатында келер жылы жаңа білім беру мекемесін салу жоспарланып отыр. Бұл бастама жайлы мектеп бағдарламасы аясында жүзеге асырылмақ. Анна Рахымжан, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат.